Қайырлы таң, басты ақпаратқа арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бастамасымен Қазақстанда ашылған алғашқы медициналық көмек бойынша демонстрациялық платформа өз нәтижесін бере бастады. Дәрігер, медбике, әлеуметтік қызметкер, психологтан тұратын көп салалы бригаданың жүйелі жұмысынан кейін арнайы мамандандырылған дәрігерге түсетін жүктеме айтарлықтай азайған. Тиімді тәжірибеге көрші мемлекеттер де қызығушылық танытуда. Алматы облысы Еңбекшіқазақ аудандық емханасында алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету бойынша тәжірибе алаңы биыл көктемде басталған. Содан бері мейірбекелердің науқастарды қабылдауы 10 есеге артып, мамандандырылған дәрігердің жүктемесі 25%-ке азайды. Біз көп салалы мамандандырылған топтар құрдық. Оларға психологтар мен әлеуметтік қызметкерлер кірді. Бұл әдіс азаматтардың денсаулығына жақсы әсер етеді. Дәрігердің тікелей араласуын қажет етпейтін мәселелерді медбике шешеді. Сондай-ақ науқастың емдеу нұсқаулығын орындауы да медбикелер бақылауында. Сондықтан біз басқа елдерді Қазақстанның алғашқы медициналық санитарлық көмекті қалай қайта жасақтағанын көруге шақырамыз. Медицина саласында емхананың маңыздылығы басым. Өйткені науқастардың басым бөлігі бас ауырып балтыр сыздаса бірінші кезекте емханаға барады. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше осы жылдың 8 айында азаматтар емханаға 51 миллион рет жүгінген. Бұл жобаның бірегейлігіне де мұнда дәрігер ғана қабылдау жүргізбейді. Олар ұжым болып жұмыс істейді. Топ құрамындағы медбике, психолог және әлеуметтік қызметкер, білікті мамандар. Олар барлық бағытта мұқият және науқастың қажеттілігін ескере отырып қызмет көрсетеді. Қазақстандағы алғашқы медициналық санитарлық көмектің негізгі принципі үздіксіз дәрігерлік көмек көрсету, отбасы мүшелерін қамту, сондай-ақ қолжетімді болу. Халықтың денсаулығын жақсартуға бағытталған мұндай бастама көршілес елдердің де назарын аударды. Шын мәнінде тиімді тәжірибе, жоба тікелей тұрғындарға бағытталған. Азаматтар емханаға дер кезінде қаралып, тиісті скринингтен өтіп, дәрігер нұсқаулығын орындауда. Бұл түптеп келгенде олардың денсаулығының жақсаруын әкеледі. Бұл біздің еліміз үшін жаңа тәжірибе. Бұған дейін Өзбекстанның медицина мамандары жобаға қызығушылық танытқан болатын. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше жүйелі жұмыс қазір оларда да сәтті жүзеге асырылуда. Гүлжан Көленқызы, Валентин Лобанов, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматы және Алматы облысынан. Шымкент қалалық перинаталдық орталық гипотемия аппаратымен жабдықталды. Бұл жаңа туған сәбиді аман алып қалуға көмектеседі, дейді дәрігерлер. Яғни нәрестені аппаратқа қосу арқылы дене температурасын автоматты жағдайда біртіндеп төмендетіп, ондаған сағат бойы қажетті деңгейде ұстап тұруға болады. Осы тәсілмен бала ағзасындағы метаболизмді өзгертіп, бас мен глюкозамен қамтамасыз етуге жол ашылады. Сондай-ақ орталық жүйке жүйесінің жасушаларын қорғап, қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Елімізде бұл аппарат арқылы ауыр асификациямен туған 16 бала қалыпты өмірге бейімделді. Бұл аппарат болмаған жағдайда, және подручный медицинамен дейді, қолда бар құралдармен мұзатқамыз. А бұл уже дайын аппарат, автоматизированный, уақыты да көп алмайды, және температуранда бір деңгейде ұстап тұрады. Осы аппараттың арқасында уже нәтижемізде бар. Бір бала бергелі, осындай бір бала туған ауыр жағдайда асфиксиямен. Осы аппараттың арқасында ол баламыз жаңағыда аман есен реанимациядан шығып, анасының қолында. Қазақстанда жер игерудің жаңа түрі пайда болуы мүмкін. Климат өзгерістеріне қатысты халықаралық конференция қатысушылары біздің елде карбон егіншілігін дамыту туралы сөз қозғады. Бұл технологияның арқасында көміртекті атмосферадан өсімдіктермен топыраққа ауыстыруға болады. Яғни ол ауа райының күрт өзгеруіне тосқауыл қояды. Нәтижесінде көмірқышқыл газының қалдықтары айтарлықтай азаяды. Сала мамандардың айтуынша, Қазақстан аумағында карбон егіншілігімен айналысуға мүмкіндік көп. Карбон еншілігіне сұраныс жоғары болғандықтан шаруалар бұл нарықта қомақты қаражат табалады. Бірақ мұндай бизнесті дамытуға көп уақыт кетеді, соны ескерген жөн. Кейін жұмыс жүйесі реттелгенде шаруалар өз өнімін әлемнің түкпір-түкпіріне сатады. Әсіресе Азия елдері карбон технологияларына жоғары қызығушылық танытып отыр. Өйткені мұндай жобалар жалпы энергетика саласын өзгертуге қауқарлы. Мемлекеттік қызметшілер тапсыратын тестілеу жүйесі өзгеруі мүмкін. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттіктің төрағасы Дархан Жасықбаев бетпе-бет бағдарламасы кезінде айтты. Бұған мемлекеттік қызметке қабылданарға дейін тест нормативті құқықтық актілер бойынша тапсырылатын болса, енді оның саны қысқартылмақ. Жаңа жүйеде маманның рухани құндылықтары, эмоциясы, қабілеттілігі тексеріледі. Сонымен қатар бағдарлама барысында мемлекеттік қызметшілердің әдебіне қатысты сөз болды.
жаңа кодекске мемлекет қызметшілерін қағидасы қып кіргіздік. Яғни мемлекет қызметші ашық болу керек, адамға бағдарланған болу керек, және әділ болу керек. Бұл біздің қазіргі мынау мемлекет басшысының сервистік аппарат құру дегендегі мәселесін осы жерде біз көтеріп отырмыз. Біз осы бағытта біз сапаға өтуіміз керек. Ақтауда сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік қызметкерлері, кәсіпкерлер және мемлекеттік емес ұйымдардың өкілдерімен кездесті. Жемқорлық тәуекелдері картасына енгізілген іс-шаралармен таныстырылды. Құжат негізінде атқарылып жатқан жұмыстар білім, денсаулық сақтау, экология және бизнес салаларын қамтиды. Биыл ақпанда мемлекет басшысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат тұжырымдамасын бекіткен болатын. Онда жең ұшынан жалғасқан жемқорлық деректерін тергеп тексеруге емес, олардың алдын алуға басымдық беріледі. Уәкілетті орган өкілдері аймақтарды аралап тұжырымдама мазмұнын халыққа түсіндіріп жүр. Атамекен палатасының шеңберінде арнайы жұмыс топ бар. Сол жұмыс топты но күнделікті болып отқан қандай жаңағы әкімшілік кедергілер, одан кейін қандай осы бизнес дамуына байланысты сұрақтар бар, соны талқылаймыз. Сол сұрақтарды әкімнің алдына қажетті болса орталық үкіметтің министрліктерінің алдына қойып, әрі қарай сол шешімін табуға тырысамыз. ОПЕК плюс елдері мұнай өндіру көлемін тәулігіне 2 миллион баррельге азайтуға келісті. Бұл Венада өткен кездесу қорытындысы бойынша қабылданған шешім. Тиісті талап келесі айда күшіне енеді. Сарапшылар соның арқасында әлемдік нарықта бағаны ұстап тұруға болатынын айтады. Кейінгі 90-да қара алтын құны айтарлықтай арзандаған. Оған экономикалық құлдырау және Америкадағы пайыздық мөлшерлеменің артуы себеп. АКШ болса, мұнайды өндірудің қазіргі көлемін сақтап қалуды талап еткенін хабарлайды. Өйткені көрсеткіштер азайса, елде жанармай бағасы тағы да қымбаттауы мүмкін деген болжам бар. Иранда алғаш рет жыныстық азшылықтың екі өкілі өлім жазасына кесілді. Үкім Урми қаласындағы екі белсенді әйелге қатысты шығарылды. Оларға жер бетінде сыбайлас жемқорлықты таратты деген айып тағылған. Иранда мұндай үкім шариғат заңын бұзып оппозициялық ақпарат құралдарымен бірлесіп әрекет еткенде шығарылады. Қазір нәзік жандылар қамауда. Жергілікті құқық қорғаушы ұйымдар халықаралық қауымдастықты Тегеранға ықпал етіп, жазаны кері қайтаруға шақырып отыр. Жалпы Иранда соңғы уақытта өлім жазасы көбейген. Өткен айда мұнда үкім 30 адамға шығарылған. Мексиканың Веракру штатындағы бақылау өткізу бекетінде 180 мигрант отырған екі автобус ұсталды. Заңсыз келімсектердің дені Куба мен Орталық Америка елдерінен шыққандар. Арасында кәмелет жасқа толмағандар да бар. Полиция оқиғаға қатысты бар деген күдікпен үш адамды қамауға алды. Тағы бір автокөлік пен тапанша тәркіленді. Айта кетейік, соңғы кездері Құрама штаттарына бағыт алған мигранттардың саны күрт артып кетті. Жақында ғана 9 мигрант Рио-Гранде өзенін кесіп өтпек болғанда қаза тапқан. Жергілікті билік енді шекарадағы бақылауды күшейтуге шақырады. Ел жаңалықтарына оралсақ, Алматыда күзгі әскерге шақыру науқаны жүріп жатыр. Қорғаныс істері жөніндегі департаменттің мәліметінше, биыл Алматыдан 3000-ға тарта жігітті әскерге шақыру жоспарланған. Соның жартысына жуығы көктемде әскерге аттанып кетті. Ал осы жолы тағы 1500 азамат шақыру қағазын алды. 28 гвардияшыл панфиловшылар саябағында өткен салтанатты жиында бұрын әскерге алынған сарбаздар жауынгерлік ұрыс тәсілдерін көрсетті. Жаңа шақырылғандарға естелік сыйлықтар табыстады. Қазір біз 250-дей адам шекара әскерін толығымен жіберіп жаптық. Мынау қазір бізде қарулы күштеріне жіберіп жатырмыз. Осыдан кейін бізде ұлттық ұланға жібереміз. Сонымен біз 90 аяның 30 адамын осы күзгі әскерге шақыру науқанын толығымен жабамыз. Өскеменде алғаш рет акустикалық ауытқушылығы бар балаларға арналған білім беру кешені ашылды. Аталған мекемеде балабақша мен мектеп бірге ұйымдастырылған. Оған қазірдің өзінде 111 бүлдіршін барып жүр. Оның 39-ы бірінші сыныпқа қабылданды. Мұнда мекемелерге мұқтаждар саны жыл сайын артып келеді. Өйткені өлкеде осындай ауытқушылыққа шалдыққан 1000-нан астам бала тіркелген. Ал олардың замандастарымен қатар білім алуы күрделі сұрақтардың біріне айналған. Енді осы мәселе ақырындап шешімін таба бастады. Ерекше балалар мұнда коррекциялық сабақтарға негізделген ыңғайлы бағдарламамен оқиды. Шығармашылық, спорттық үйірмелер де бар. Әр бүлдіршін психологтың, логопедтің жіті назарында. Ең басты мақсат әрбір баланың әдеттегі мектепте білім алуына ықпал етіп, соған бейімдеу.
Дети находятся у нас полный день пребывания с 8 до 5. Балалар бізде таңғы сағат 8-ден кешкі 5-ке дейін болады. Яғни бұл бүлдіршіндерге ғана емес, ата-аналарға да тиімді. Олар балаларын бізге сеніп тапсырып, өздері жұмыс істей алады. Ал біздің тәрбиеленушілер болса, білімдерін кеңейтіп, кейін инклюзивті мектеп табалдырығын аттауға дайындалады. Студенттер атмосфераның жоғарғы қабатына наноспутниктер ұшырды. Инженер қыздар құрастырған екі наноспутник Түркістан қаласынан 50 шақырым жерде көкке көтерілген. Тесттік құрылғылар сол өңірдегі жер бедерін түсіру, ауа-райын болжау және ауаның ластануын зерттеуге арналған. Студенттерді мұндай жоба аясында бір ортаға тоғыстыру ЮНИСАТ жобасы аясында жүзеге асқан. Тақырыпты тілшілер қатады. Бибіхан Асанова радиотехника және электроника мамандығының түлегі. Инженерлік салада білім алған жас маман ЮНИСАТ жобасына қатысып, біліктілігін арттырған 150 студент қыздың бірі. Қазақстан, Өзбекстан мен Қырғызстаннан жиналған инженерлер осы жоба аясында екі наноспутник құрастырып, зертхана жағдайында сынақтан өткізген соң атмосфераның жоғары қабатына ұшырған. Біз білмейтін, мысалға, Python-дағы данныйларды, обработкалар жасап, және де қысымдарды есептеп, қалай олар құрастырылып жатыр. Әрбір датчигінде өзіміздің қолымыздың таңбасын қалдырып тұрып жасадық деп айталамын. ЮНИСАТ спутниктері білім беру мақсаттарына арналған және салмағы бірден 10 келі аралығындағы шағын ғарыш аппараттар класына жатады. Олар бірнеше камера және сенсорлармен жабдықталған. Студент қыздардың қолынан шыққан тесттік нано спутниктер арқылы аумақтағы ауаның ластануы, жер қыртысы, ауа-райы болжамын білуге болады. Жас ғалымдар алғашқы мәліметті де алып үлгеріпті. Зерттеу Түркістанда ауаның ластануы жоқ екенін көрсеткен. ЮНИСАТ бұл Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті мен Қазақстан ЮНИСЕФ-тің бірлескен білім беру бағдарламасы. Оның мақсаты нано спутниктерді әзірлеу саласында қыздардың білімі мен біліктілігін дамыту. 2021 жылдан бастап біз жобамызды ары қарай дамыттық. Сөйтіп жобамыз орталық азиялық деңгейге шықты. Биыл 22 жылы Өзбекстан, Қырғызстан және Қазақстаннан 150-ден аса қыз балалар осы ұлттық университеттің базасында наноспутниктарды жинау және зерттеу және оларды атмосфераның жоғары қабаттарын ұшыру бойынша офлайн марафоннан өтті. Наноспутниктер ғарыштық технологияларды зерттеуге арналған заманауи құрал. Өйткені оны жинау мен ұшыру арзан дейді мамандар. Енді студент қыздар құрастырған 3-ші спутник сынақтан өтсе, ол да ғарышқа жіберілмек. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматыдан. Шымкент 2025 жылға қарай елдің туристік орталығына айналады. Аумағы жөнінен республикада ең ірі мегаполисте 45 демалыс аймағы және 120-дан астам қонақ үй жұмыс істейді. Алдағы 3 жылда шаһарға келушілер саны 8 миллионға жетеді деп болжанып отырмын. Қазір көрсеткіш 1 миллион. Шымкенттің туристік әлеуеті Ташкентте өткен роуд-шоуда таныстырылды. Жергілікті компаниялар арнайы саяхат турларын ұйымдастыруды ұсынды. Ташкент пен Шымкенттің туризм саласына жауапты мекемелері әріптестік орнатты. Жалпы шекаралас өңірлер барлық салада ынтымақтастығын нығайтып келеді. Келешекте Түркістан, Шымкент, Ташкент, одан әрі Самарқанд, Бұқара бағытында жаңа темір жол жүйесін іске қосу жоспарда бар. Жүрдек пойыздар жол жүру ұзақтығын едәуір қысқартады. И почему мы с ними так тесно не дружим? Потому что Өзбекстаннан көп саяхатшы қабылдай аламыз. Зиярат ететін орындарымыз жеткілікті. Көршілес жатқан өңір болған соң тарихи тұрғыда ұқсастықтар кездеседі. Жас та, жасамыз да қаламызда демалысын жақсы өткізе алады. Бұл өте жақсы бағыт біздің қазіргі таңдағы Шымкент қаласының турлары жалпы Шымкент қаласынан басталып, ары қарай оңтүстік өңірлерге, оның ішінде Түркістанға таралу үстінде. Алматыда күзгі бал шарасы өтті. Оған тыл еңбеккерлері мен әр салада жұмыс істеген ардагерлер шақырылған. Қариялар би билеп, ән айтып мәресере. Ұйымдастырушылар күзгі балға белсене атсалысқандарға гүл ұсынып, естелік сыйлықтар табыстады. Сондай келген қауымға арнап дастархан жайылған. Жастары алды 102-де, кішіміз 95-те. Олар әлі де болса, қоғамға керек екендігін түсінсе дейміз, олардың көңілдерін аулаймыз. Осындай іс-шаралар арқылы оларға бір өмірге деген жігер берсек дейміз. Осындай іс-шарадан кейін олардың көздері жанып, бір сондай бір бізге баталарын беріп, сондай бір рахат күйде болады. Біз үшін соның өзі үлкен дәреже. 88 толтырып кеттім айналайын. Мынау қарттардың күні деп біздерді бүгін құрметтеп шақырып атыр.
үлкенгісі жақсылыққа еш уақытта тоймайды. Соның үшінде өмірге тоймайды. Өмір сондай тәтті ғой. Әзірге айтарымыз осы. Басты ақпараттарына қосылу болсын.